Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо аудармашы Айгүл Жұмашқызы. Бейнеттің зейнетін көріп жатыр. 8-ші наурыз мерекесі қарсаңында ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев білім беру ісінің үздігі Қаратал ауданының құрметті азаматы Валентина Спиридоноваға алғыс хат жолдады. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов ардагер ұстаздың үйіне арнайы барып, мемлекет басшысының құттықтауын жеткізді. Отбасына амандық, деніне саулық тіледі. Валентина Григорьевна саналы ғұмырын ұстаздық етуге арнаған. 1995-2009 жылдар аралығында Үштөбе қаласындағы Кемел Тоқаев мектебінің директоры болды. Сонымен қатар Кемел Тоқаев атындағы музей мен қайырымдылық қорының төрайымы. Ұстаздық еткен жылдары министрлік пен облыс әкімінің көптеген алғыс хаттары мен марапаттарына ие болған. Зейнетке шықса да белсенді, аудан облыс көлемінде қоғамдық жұмыстарға белсене қатысады. Мемлекет басшысының атынан сізді құттықтап, алғыс хатты табыстауға келіп отырмыз. Міне, Батыржан мен аудан әкімі бар. Бізде қосылып, осы мейраммен сіздерді құттықтаймыз. Аман болыңыздар. Әйелдер мерекесі қарсаңында әлеуметтік көмек көрсету орталығы көп балалы аналарға азық-түлік таратты. Игілікті іс таңғы сағат 9-дан кешкі 20:00-ге дейін жалғасты. Шара 4-ші ықшам ауданындағы Магнум супермаркетінде ұйымдастырылды. Аталған мемлекеттік көмек 1-6 жас аралығындағы балалары бар ата-аналарға беріледі. Оны алу үшін тек жеке бас куәлігі ғана қажет. Жалпы 2020 жылға атаулы әлеуметтік көмекті алушыларға Талдықорған қаласы бойынша 243 миллион теңге қарастырылған. Бүгін міне сөз пакетті алып атырмыз. Осы үкіметке рахмет, елбасымызға рахмет. Көбінесе ақшалай алған кезде басқа заттарға жаратып қоямыз. Но енді деген балалардың өзіне керек қажетті заты. Ішіндегі дәмді нелері бар, балаларға арналған. Печенье, тәтті, қант, кәмпит. Сол барлығы. Рахмет. 4 балам бар, көп балалы анам. Көмек көрсету жаңа тетіктеріне сәйкес алушылар ақшаға қосымша кепілденген әлеуметтік пакетпен қамтамасыз етіледі. Бүгін осы аясында Талдықорған қаласында пакеттердің таратуы басталды. Талдықорған қаласы бойынша қаңтар айына әлеуметтік пакет алушылардың саны 1629 адам. Оның 297 адамы екі округта тұрады. Ауылдық еркін және өтенай ауылдық округының тұрғындары. Олардың пакеттері өзі сол ауылдық акиматынан таратылады. Адамзаттың анасын ардақтау еріктілердің бас қағидасы. Облыстық жастар саясаты басқармасының қызметкерлері Ұлы Отан соғысы ардагері Алтынай Есболатоваға сый құрмет жасады. Сондай-ақ ел дамуына үлес қосып, есел еңбегімен еленген қыз-келіншектерді көктем мерекесімен құттықтады. Алтынай әжені жетісулықтар ғана емес, дүйім жұрт білет, ел арасында паровоз апаттанып кеткен ардақты жан. 19 жасында соғысқа аттанған батыр ананың ерлігі көпке аян. Жылдағы дәстүрге сай акция белсенділері мереке қарсаңында ардақты ананы мейраммен құттықтап сый құрметін жасады. Алтынай апа биыл 98-ші көктемін қарсы алып отыр. Хал жағдайын біліп, ізгі тілегін жеткізген жандарға ақ батасын беріп тілегін айтты. Еңбектерің жемісті болсын, бәрінен де ел аман жұртын шолсын. Балаларымыз аман есен, аман есен дендері сау болсын, еңбектерің жемісті болсын, бәрі аман болсын. Мереке қарсаңында жастар көп балалы ана Маржан Шалғабаеваны назардан тыс қалдырмады. Қазір Маржан бір өзі 5 баланы тәрбиелеп отыр. Үлкені 12-де, ал кенжесі 1 жасқа да толмапты. Оның айтуынша 120 мың теңге көлеміндегі атаулы әлеуметтік көмек арқасында күн көріп келеді. Әйелдер күніне барлық аналарды шын жүректен құттықтаймын. Барлығына ана бақытын жаңағындай жақсылық тілеймін. Аман есен балашағасын қызығын көріп, бәрі қуанышпен жүре берсін. Көктемде құлпырған нәзік жандыларды құттықтауға арналған шарада ұстаздардың да қуанышында шек болмады. Белсенділердің сыйлықтары мен құшақ-құшақ гүлдері кімді болмасын қуантпай қоймады. Жалпы белсенді азаматтар бұндай шараны
назардан тыс қалдырып жатқан жоқ. Кәсіпкерлеріміз болсын, аналарға деген құрметті көрсету мақсатында жеңілдіктерінді сынып, кейбір осы клиникалар өздерін тегін аналарға арналған курстарды, медициналық массаж, басқа да дүниелерді тегін қарастырып жатыр. Бұл дегеніміз еріктілер жылының мейірімді жандардың жалпы жетісу біз біргеміз осы тақырымда хештегінде Талдықорған мейірімді қала екендігін біз таныту мақсатында биылғы жыл осымен ерекшелігі. Рахат Рахымжанов, Ержан Дүйсен, жетісу арнасы. Сәбидің үңгәсімен ананың бақытымен тербелген жан, ол талдықорғандық Айгүл Амангелді атына адал акушерді бүгінде жетісу жұртшылығы жақсы еді. Ширек ғасырға жуық уақыт ішінде қаншама отбасына қуаныш, шаранаға өмір сыйлады. Алғыс арқалаған абзал жанды мереке қарсаңында әріптестерім құттықтап, сұхбаттасып қайтқан еді. Сюжет көрейік. Жылдап өмір есігін тағы бір сәби ашты. Түсірілімге барған сол сәтте Айгүл Амангелді кезекті ананы қабылдап жатты. 37 жастағы жасана тұңғышын бауырына басып, өлшеусіз қуанышқа бөленді. Бірінші болады, оны емес, бірақ сіз бізді өте жақсы тыңдадыңыз, өзіңізге жақсы көңіл бөлдіңіз, маманыңызды тыңдадыңыз. Айгүл Мырзахан қызы өзінің 25 жылдық ғұмырын осы салаға арнап келеді. Ең алғашқы еңбек жолын Кербұлақ ауданы Қоғалы ауылында бастаған, білім біліктілігін жетілдіріп, кейін облысқа қызмет ауыстырады. Мамандығы қиын, әрі жауапты. Ана мен баланың тағдыры, қуанышы осы кісінің қолында. Күніне 20-дан аса адамды қабылдап, қызмет көрсетеді. Негізгі міндетіміз ана мен баланың өмірін сақтау, ана мен бала жетісін болдырмау. Бізде пациенттер босанатын әйел бізде әртүрлі болмайды біз үшін. Олар біреу ғана. Ең біз негізгі міндетіміз психологиялық қолдау. Оларға барынша сапалы медициналық көмек көрсетіп, оларды аман-есен босандырып, анасы мен баланы үйіне аман-есен шығарып салу. Сол біліктілігінің арқасында Айгүл Амангелді қазір үлкен бір бөлімнің басшысы. Өзінен кейінгі мамандарға үздіксіз бағыт-бағдар беріп отырады. Әсіресе жас буынның ұстаздарынан үйренері көп. Менің келгеніме 2 жыл болды. Осы облыстық перинаталдық орталықта жұмыс істеп жүргеніме. Қандай да бір көмек болса, Айгүл Мырзахан қызына қандай да көмек сұрақтармен сұрасақ, әрқашанда өте жақсы, нық түсіндіріп береді, көмектеседі. Ұзақ уақыттағы адал еңбегінің жемісі. Бүгінде ақ халатты абзал жанды бәрі таниды, біледі. Қаншама шаңыраққа сәби, әкеге, анаға перзент бақытын сыйлаған. Әр мереке сайын пациенттері келіп, шынай алғыстарын білдіріп жатады екен. Біз барғанда да соның біріне куә болдық. Талдықорғандық Гүлден Болатқызының 4 баласында да Айгүл Амангелді қолынан босаныпты. 4 баламның толғағы әртүрлі болды. Сол кезде осы кісінің сондай кәсіби, жоғары кәсіби білікті маман ретінде таныдым. Көзім жетті. Осы қаншама жылдан бері ол кісіні танимын. Сол кезінде ол кісінің кәсіби білікті жоғары деңгейдегі маман ретінде көзім анық жетті. Айгүл Мырзахан қызы қызметте мықты маман болса, отбасында аяулы жар, асыл ана шаңырақтың шуағы. Жолдасы Марат екеуінің отасқандарына тура биыл 30 жыл. Осынау мағыналы ғұмырда ұл мен қыз өсіріп отыр. Ұрпағы да ана жолын қуып, медицина саласында білім алып, еңбек етіп жатыр. 26 жыл болды осы салада істеп жатқаны. Біз енді бала шағаммен оған үйреніп те қалдық. Басында кішкене қиналған шығармыз, енді білмеймін. Ал енді қазір енді біздің жанымызды, тәнімізді, етімізді үйренді енді. Кеше таңертесін жұмысқа кетті, күнделікті заведующий роддомның. Одан кейін кезекшілікке қалады. Халқына, еліне жұмыс істеп, осылай абыройлы болып жүргенде мен қолдау көрсетемін. Мен қуанамын да, мақтанамын да бұл кісінің осындай болып жүргеніне. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, жетісу арнасы, Талдықорған. Мереке күндері демалысқа шықпай қызмет ететін мамандық иелері бар. Олар күнтізбеге қарап емес, жұмыс кестесіне сай еңбек етеді. Бұл олар үшін қалыпты жағдай. Нәзік жандылар тіпті жұмыстың ауырлығына қарамайды. Өндіріс саласында еңбек ететін нәзік ару жайлы тілшіміз Елдана Сәрсенбайқызын тыңдайық. Талдықорған қаласына жылсы сүт сауытының 1/3 бөлігін әйел адамдар қызмет атқарады. Солардың бірі Әмина Арынбекова. Ол жас болса да бас болып жүрген қазақ аруы. Өзіне жауапты маман бүгінде сүт сауытының басшысы атанып отыр. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз өз ортасында кішіпейілділік пен адамгершілікті қатар алып жүрген бірлікті жан.
Әмина Арынбекова таңғы сағат 7-де жұмысқа келеді. Алдымен сектің санитарлық жағдайын тексеріп шығады. Аралау барысында дайын өнім салынған барлық сыйымдылықты тексереді. Олардың сапасын, қышқылдығын, тазалығы мен дәмін көреді. Бағалағаннан кейін ғана зертханаға барады. Аталғанның барлығы талапқа сай болғаннан соң өнім буып түюге жіберіледі. Осы кезеңдердің барлығынан өткен дәмі тіл үйіретін жылсайтын йогурт қаймағы, сүт айраны дүкен сөрелеріне жеткізіледі. Мен негізі өзім ақ халат киюді армандаған болатынмын. Дәрігер болмасам да ақ халат кию мақсатына жеттім. Жалпы жұмыс жақсы, бірақ жеңіл емес. Ешқандай жұмыс жеңіл болмайды, жеңіл жұмыс жоқ. Әр жұмыстың өзінің қиындығы бар. Бұл жерде көбінесе жұмысшылармен жұмыс, жұмысшылардың жұмысын ұйымдастыру. Әмина Сержанқызы Талдықорғандағы агротехникалық колледжінде сүт өнімдерінің техник-технолог мамандығын бітірген. Қолына енді ғана дипломын алған ол 2013 жылы Жилсейдің сүт зауытында лаборант болып жұмысқа орналасады. Содан бастап ол сүт өнімдері саласында мансаптық жолында таза еңбегімен қарапайым жұмысшыдан бөлім басшысына дейін көтерілді. Арманы алға жетелеген Еңбекқожан алысқа көз тігеді. Оны әріптестері жақсы біледі. Жоғары білімді, көптеген жаңа бастамалардың басшысы деп айтуымызға болады. Аминаға көптеген жаңағы осы келген сәті осы зертханада істегеніне бері 7 жыл уақыт болды. Жақсы жақтармен ғана Амина көзге түсіп, қазір білікті маман. Бойжеткен әрдайым жаңашылдықты іздеп, білімін толықтырып, тәжірибе жинақтаудан жалыққан емес. 2014 жылы өз сала деңгейін жоғарылату мақсатында шетелде оқып келді. Молдова мемлекетінде білім алып, іс тәжірибеден өтті. Соның арқасында басшылық микробиолог лауазымына ауыстырады. Әмина сол жылы жұмысты да тастамай, қосымша Алматы технология университетінде азық-түлік өнімдерінің технологиясы мамандығы бойынша бакалаврын бітіреді. Осылайша алып кәсіпорында өндірістік тәжірибе жинақтаған ол араға 7 жыл салып, 200 адам еңбек ететін үлкен цехта бөлім басшылығына тағайындалады. Мен әрдайым жаңашылықты қалап отырам, жаңашылықты іздеп отырамыз. Молдавия мемлекетіндегі тәжірибеден өтуім маған өте көмектесті, себебі біліктілігімді арттырып келдім микробиолог ретінде. Өте көп нәрсені біліп келдім, кейбір нәрселерімді дұрыс жасамай жүрген нәрсемді дұрыс жасауды үйреніп келдім. Қалай екенін, нені қалай жасау керек, бәрін дұрыстап түсініп үйреніп оқып келдім. Ол сол оқып келген оқуым маған 5 жылдың ішінде өте жақсы көмектесті, өз көмегімді көрсетті. Әминаның арманы көп. Бастысы сүт өнімдерінің жаңа түрлерін өндіру, содан кейін шетелдерде білім алып, кәсіби шеберлігін шыңдағысы келеді. Халықаралық конференцияларға қатысып, ірі зауыттарда еңбек етуде ойында бар. Жалпы жас маманның ұстанымы берек, арманы асқақ. Елдана Серікбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Күнделікті жұмысқа бару арқылы денсаулығын нығайтып, дене бітімін дұрыс қалыпта ұстайтындар бар. Олар бұл үшін жалақы да алады. Әңгіме фитнес жаттықтырушылар жайлы. Брестігенде көз алдымызға кең иықты, қуатты ер адам елестейтіні рас. Алайда күрделі мамандықты меңгеріп жүрген жігерлі арулар да бар. Юлиана Кречетова 28 жаста. 3 жылдан бері фитнес жаттықтырушы болып жұмыс істейді. Залға келушілерді ер, әйел деп бөлмейді. Барлығына бірдей нұсқаулық етеді. Нәзік жандылар бет бұра бермейтін мамандыққа аяқ асты келгенін айтады. К спорту пришла, можно сказать, спонтанно. Спортқа күтпеген жерден келдім. Себебі оқушы кезімде дене шынықтыру сабағынан босату алғандардың бірі едім. Артық салмағым қиындық туғызды. Сөйтіп жаттығу залына жиі келетін болдым. Ақырында 40 килограмм тастадым. Біраз уақыт өткен соң залға жаңадан келушілер менен кеңес сұрай бастады. Маған оларға көмектесіп, білгеніммен бөліскенін айтын. Мені жаттықтырушы болуға шабыттандырған да сол. Кейіннен диетолог мамандығын меңгеріп, фитнес залға нұсқаушы ретінде келдім. Я, Юлияның осыдан бірнеше жыл бұрын 120 келі тартқанын елестету ғиын. Себебі дәл қазір Кречетованың сымбаты жұрт қызығарлықтай. Тынымсыз еңбек пен мықты жігердің арқасында еріншектігін еңсере білген бикеш бүгінде өз құпиясын басқалармен бөлісіп жүр. Басында келген кезде мойным ауыратын, жауырным жабысқан болатын, ұйықтай алмайтынмын. Жаттығуға келгелі бері өзімді өте жақсы сезінемін. Үшінші жаттығудан кейін жауырным ашылғанын байқадым. Одан сергекпін. Және ешқандай тымау ауру болған емес. Сол өзім ұнағаннан кейін құрбыларын ертіп келдім. Жиі келіп тұрамыз. Өте жақсы көптеген снарядтар бар. Әсіресе тренер өте ұнады. Себебі әрбір жаттығуға көңіл қойып мән беріп түсіндіріп береді. Әр қажетті жаттығуларды көрсетіп жатады.
Мұндағы әр құрылғының өз қызметі бар. Мәселе мына бір тренажер бөксе бұлшықеттеріне арналған. Алайда салмақ үлесін дұрыс таңдамай, асыра сілтеген жағдайда денсаулыққа зиян келтіру қаупі бар. Сондықтан жаттығу залына келушілерге Юлия секілді кәсіби маманның кеңесі ауадай қажет. Стоим. Ножки на ширине плеч. Вперед. Вперед ко мне. Таз тянем максимально назад. Снимаем. Кручиваем. Таз назад. Ниже нужно. Ниже. Сымбатты дененің сыры күнделікті жаттығу десе қате болар. Себебі спортпен қатар дұрыс тамақтанудың да маңызы зор. Сондықтан Юлия әр адамның ағзасына қажетті калорияны есептеп, арнайы тағамдар кестесін сынады. Қыздың 40 жаны бар дейтін фитнес жаттықтырушы мамандығын мақтан тұтады. Әйелдерді әлсіз санаудың қажеті жоқ. Бастысы ерік жігердің мықтылығы дейді ол. Айзада Оразалы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда волейболдан ұлттық лигадағы әйелдер командалары арасында еліміздің 4-ші кіші туры басталды. Бұл кезеңде Б тобына түскен ұжымдар өз арасындағы мықтыны анықтамақ. Оған Алматы облысының Жетісуы мен Өскеменнің Алтай мен Алтай 2 клубтары және Алматы командасы қатысуда. Жетісу командасы биылғы маусымда тамаша дайындық деңгейін көрсетіп жатыр. Осыған дейінгі кезеңдерде қарсыластарының барлығын жеңіп, жекедара көш басына шықты. Жерлестеріміз үшін Талдықорғандағы тур аса маңызды. Егер бұл турда барлық ойында жеңіске жетсе, жетісулықтар мерзімнен бұрын ел чемпионы атанады. Жетісу командасы мен Алтай командасының арасында. Жетісу командасы негізі жеңіске жетсе, 3-1 или 3-0 есебімен жеңіске жетсе, мен ойлаймын, енді осы Жетісу командасы осы 28-ші чемпионаттың жеңімпазы болады. Жеңімпазы болады ғой деп ойлаймын. Наурыз айында, аяғында Петропавлда үлкен тур өтеді. Ол жерде Жетісу командасы 4 ойын ойнау керек. Сол кезде біз енді Қазақстан чемпионатының жеңімпазын біз сол жақта марапаттаймыз. Жетісу клубының бұл турдағы алғашқы қарсыласы Өскеменнің Алтай 2 командасы болды. Алан қожайындары жанкүйерлері алдында аянып қалған жоқ. Ольга Данченко, Ирина Кузнецова сынды халықаралық дәрежедегі спорт шеберлерінен жасақталған жерлестеріміз бірінші партияны 25-16 есебімен өз пайдаларына шешті. Екінші және үшінші сетте де жетісулық қыздар қарқынын жоғалтқан жоқ. Бұл кезеңде 25-10 және 25-16 нәтижесі тіркелді. Қорытынды есеп 3-0. Талдықорғандықтар сапында Тамирис Сағынбаева, Татьяна Никитина және кубалық Иоана Паласио Мендеса мен сербиялық Сара Лоза белсенділігімен көзге түсті. Қыздарымыз бүгінгі күнге дейін 7 рет ел чемпионы атанған және 8 рет кубок тұтқан. Былтырғы жылы оның алдыңғы жылға супер кубок иегері болды біздің қыздарымыз. Осыны ұтқаннан кейін бізде май айында Қытайда клубтық Азия чемпионатына біздің Жетісу командасының қыздары қатысады деген жоспарда, бірақ енді қазіргі таңда кішкене өзгерістер болып жатыр, бірақ біздің қыздарымыз клубтар арасындағы Азия чемпионатына қатысады. Бұл ойынды жергілікті жанкүйерлермен бірге Алматы облысының әкімі Амандық Баталов тамашалады. Өз кезегінде өңір басшысы Жетісу командасының 4-ші турдағы алғашқы жеңісімен құттықтады. Алтай және Алматы ұжымдарымен өтетін кездесуге де сәттілік тіледі. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпаратымыз осы. Біз өздеріңізбен келер апта эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.